Осы ауыл шаруашылығы саласын дамытуға арналған агробизнес 2020 бағдарламасы аясында 21,5 миллиард теңгенің қаржылық заң бұзушылықтары анықталды. Және бағдарламаға бөлінген 53 миллиард теңге тиімсіз жұмсалған. Бұл туралы бүгін бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитетінің отырысында мәлім болды. Бағдарлама аясында 2013 жылдан бері салынған 89 зертхананың ғимараттары бос тұрған көрінеді. Ал 12 зертхананың құрылысы тоқтатылған. Бүгінде шетелден импортталатын өнімдердің 99,4% нарықта тексерусіз саудалануда. Жалпы агробизнес 2020 бағдарламасының негізгі мақсаты шағын және орта бизнесті дамыту еді. Алайда соңғы жылдары орта санаттағы кәсіпкерлердің саны 2010 жылмен салыстырғанда 2 есеге кеміген. Ал шаруа қожалықтары мен фермерлердің саны соңғы 10 жылда айтарлықтай көбеймепті. Оқылықтар мұнымен шектелмейді. 3 жылда 1 триллион 181 миллиард теңге бөлінді. Ауқымды қаржының бір бөлігі ғылыми зерттеу құрылымын модернизациялау, агротехнологияны трансферттеу және коммерцияландыру жүйесін дамытуға бағытталған. Бірақ жоспар орындалған жоқ. Мұны қалай түсіндіресіздер? Есеп комитетінің тексеру аясындағы ескертулері толықтай негізге алынады. Жаңа мемлекеттік бағдарлама аясында 2017-2021 жылдары ауыл шаруашылығы кешенін дамытуға ден қойылмақ. Инфрақұрылымды дамыту, трансферттеу жүйесін құруға қатысты жоспарлар толықтай жүзеге асырылады.